Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Облыс аумағын жоспарлаудың кешенді сызбасы. 2045 жылға дейінгі маңызды құжат бүгін Талдықорғанда таныстырылды. Вот эту дорогу мы на паритете с республикой сейчас делаем. Уже, да, уже вообще вот эта работа идет. Қамданған қапы алмайды. Өңіріміз корона індеттің екінші толқынына дайын. Екінші толқынға 5280 төсек орны дайын тұр. Электронды карта игілігі. Енді Талдықорған, Текелі және Қапшығай қаласында жер телімдерін таңдау мен рәсімдеу электронды форматқа көшіріледі. Бұл программамыз ағымдағы жылдың 20-ші ноябрьде іске қосылады. Өңірдің алдағы 25 жылда өркендеуі бүгін облыс әкіміне 2045 жылға дейінгі аймақты жан-жақты дамытудың кешенді жоспары таныстырылды. Амандық Баталов алда іске асатын шаруалар барысын талқылады. Алматы облысының аумағы орасан 233 мың шаршы шақырым. Көлемін сарапшылар Ұлыбританиямен теңестіреді. Ресурсы экологиялық, экономикалық, туристік әлеуеті зор. Халқы 2 миллионның үстінде. Жылына 50 мыңнан астам бала туылады. Сондықтан да аймақтың әр аудан қаласын ширек ғасырға дамытуды жоспарлау қажет. Осы мақсатта 2 жыл бұрын тұтас дамыту бастамасы қолға алынған. Облыс әкімі тапсырған әзірленген маңызды құжат агросектор, өнеркәсіп, туристік бағыт, жол көлік қатынастары ілгерлетуді көздейді. Стратегиялық жоспар бүгін аймақ басшысына таныстырылды. Эта работа, она сейчас очень-очень актуальна. Облыс аумағы бір мемлекетке пара-пар. Оны дамыту қазір өте өзекті болып отыр. Әзірленген құжат Алматы облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының басты стратегиялық құжаты деуге болады. Ол үшін барлық саланың аяғалысы түгелге дерлік зерттеліп, есептік көрсеткіштерінің негізінде жоспар құрылып, осы жобаға енгізілді. Амандық Абасұлы аймақты жетік біледі, сондықтан барлық бағыт бойынша ұсыныстарымызды қолдап отыр. Өңіріміз мегаполиспен іргелес. Алдағы 25 жылда үлкен Алматы айналма автомобиль жолының облыстағы аумағы кеңейтіледі. Жоба аясында Қарасай, Талғар, Іле ауданы дамиды. Тұрғындар бакат қызығын көрмек, тақтайдай тегіз бірнеше жолақты автомобиль жол құрылысы жасалады. Мегаполиспен шектес елді мекендер қатар көркейеді. Бұл жоба Алматы қаласымен бірлесе жасалып отыр. Келесі жылы үкіметтің бекітілуіне ұсынылады. Қазір уақытта Алматы облысы өз тарапынан осы жобаны толығымен аяқтады. Ендігі жаңағы Алматы қаласынан бірге келесі жылға дайындап отырмыз соңғы межесіне жетуге осы жобаның. Қаладан кірген адам, сырттан кірген адам қалаға ма, жоқ ауылға ма кірген екен ерекшелік болмау керек. Ал бұл Гейтит Исеріктес қаласы. Тап осы аумақтан Қоянқұс тұрғын үй кешені салынады. Құрылыс 3,5 жылға жоспарланған. Осы аралықта 10 қабатты 70 нысан бой көтереді. Алғашқы кезінде 290 мың шаршы метр тұрғын үй жоспар бойынша Іле ауданының аумағында орналасатын. Аталған тұрғын үй кешенінде 10 мыңнан астам адам тұратын болады. Облыс тарапынан барлық қажетті инженерлік инфрақұрылымдар жүргізілген. Біз құрылысты 3,5 жылдың ішінде аяқтауды жоспарлап отырмыз. Жаңадан тұрғызылатын үйлердің блок секциялары әр түрлі азаматтарға тұруға қолайлы болу үшін заманауи жайлылығы қарастырылған. Мұнымен қоса бұл аумақтан балабақша мен 1200 орындық мектеп салынады. Құрылыс бірнеше кезеңге жоспарланып отыр. Ең біріншісінде біз үйлерді салып бастаймыз. Бірер жылда шығыс пен жетісуды жалғайтын теміржол желісі ұзарады. Ақтоғаннан Ақсуға тікелей жүрдек пойыз жөнелтіледі. Бұл шаруаны инвесторлар келер жылдан бастасақ деп білек сыбанып отыр. Сәтті жүзеге асса, аудандағы қант зауытының тірлігі тіптен жанданбақ. Мы 70% потребности сахара республики можем. Не строя новый завод. Не строя. Вот эти технологии, которые мы поставили, достаточно для того, чтобы 70% республиканы закрыть нашей областью. Балқаш көліне апаратын автожол да ретке келтіріледі. Бүгінге соның 30 шақырымына асфальт төселген. Сейчас со следующего года мы хотим уже сюда выделять деньги на инженерные сети и с местного бюджета, и с республики. Это порядка 4,5-5 миллиардов надо было.
Облыс дамуының бас жоспарында агросектор, оның ішінде мал шаруашылығын өрістетуде қарастырылған. Ол бойынша облыста ең ірі қос жоба жүзеге асырылуда. Әйгілі қой етін өндіретін Бауман, ірі қара етін өңдейтін Tyson Food компанияларымен келісім шарт жасалған. Мақсатты меже өңірдің өркендеуіне жол бастар кезең. Таныстырылымнан соң әкім кешенді жоспар үлкен жауапкершілік екендігін айтты. Жауапты орынбасары мен аудан әкімдеріне бағдарламалық құжатты жетік білулерін тапсырды. Осымен тоқтап қалмай, алдағы дамуымызды осы кешенді сызбада белгілеп отырмыз. Біз осындай ауқымды құжаттаманы басшылыққа алып жұмыс істеуді үйренуіміз керек. Бұл біз үшін аса маңызды стратегиялық құжат. Сызбалар әрбір аудан қала әкімінің жұмыс кабинетінде тұруы керек. Және кез келген алдағы дамуға бағытталған шешім қабылдарда осы құжат оларға негізгі жолбасшы болуы тиіс. Қамжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасы Амандық Баталовтың қатысуымен саяси кеңес бюросының отырысы өтті. Жиында партияның алдағы уақытта өткізетін шаралар пысықталды. Саяси кеңес бюро мүшелері шешімімен партияның 27-ші конференциясы 16-ші қараша күні өткізілмек. Күн тәртібінде 7 мәселе қаралады. Оның бастысы Алматы облысы бойынша сайлау алды бағдарламасын бекіту. Сондай-ақ партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен өтетін партияның 20-шы съезіне қатысатын 30 делегаттың тізімі анықталмақ. Оның 8-і саяси кеңес мүшесі, қалған делегаттар конференция барысында партия органдарының бастауыш партия ұйымдарының төрағалығы мен белсенділер арасынан іріктелмек. Ал Қазақстан Республикасы мәжілісіне партиялық тізімге ену үшін пікірсайысқа қатысушы 27 үміткер бар. Тізімі бюро отырысында таныстырылып, бір ауыздан мақұлданды. Талдықорғанда ауыл халықтық демократиялық партиясы облыстық филиалының конференциясы өтті. Онда саяси ұйымның сайлау алды бағдарламасы таныстырылды. Облыстық аудандық мәслихаттарға ұсынылатын кандидаттардың партиялық тізімдері бекітіліп, партияның кезектен тыс 18-ші съезіне облыс атынан делегаттар сайлау мәселесі қарастырылды. Бағдарлама 7 бағыттан тұрады. Онда мемлекеттік тілді нығайту, отбасы кәсіпкерлік, ауылды өркендету сияқты маңызды міндеттер қамтылған. Сондай-ақ ауыл шаруашылығын, ел экономикасын өркендету жайы да көтерілді. Жалпы облыста аталмыш партияның 19 мың мүшесі бар. Соның 56-сы кезекті жиынға делегат ретінде қатысады. Ауыл партиясы ауыл шаруашылық саласына құрылған партия. Біріншіден соның мүдесін қорғайтын ұсыныстарын мемлекеттің деңгейіне дейін жеткізіп, жаңағы келешекте сол ауыл шаруашылық саласында істеп жүрген азаматтарға тиісті жағдай жасап, солардың жаңағы өнімділігін арттырып, келешекте мемлекетімізді керекті тамақпенен қамтамасыз ету мақсатында ғой. Енді сол жөнінде көптеген жұмыстар істелініп жатыр. Өңірде кезекті сервистік әкімдік ашылды. Мемлекеттік қызметтер орталықтанған бұл 18-ші мекеме Сарыөзекте. Мұнда бір терезе қағидаты негізінде 64 қызмет түрі көрсетіледі. Бұдан былай Кербұлақ тұрғындары ауданның әрбір ұшындағы бөлімдерді іздеп сабылмайды. Орталыққа келіп, қажетті анықтама, құжаттарын алып, өтініштерін қалдырады. Сервистік әкімдікте ауданның мемлекеттік қызмет көрсететін 9 бөлімі отырады. Бұл жерде ыңғайлы жасалған бір орталықтан алады. Басты мақсаты халықты бөлімдерге жаңағы екі ортада жүргізбей бір орталықтан алу. Одан кейін жаңағы баламен келетін болса адам, жаңағы қызмет алушы, онда бұл жерде балалар алаңқай орналасқан. Сервистік әкімдік мақсаты тұрғындар мәселелерінің жылдам шешілуін қадағалап, жемқорлық деңгейін төмендету және ашықтықты қамтамасыз ету. Сондықтан ғимарат ашылуына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы департаментінің қызметкерлері қатысты. Олар аудан атқамінерлеріне қандай мекеме, қандай қызмет болсын, ашықтық болу қажеттігін жеткізді. Сонда ғана халық сенімі үдесінен шықпақ. Егер мысалы кезекке тұру үшін мүлкі жоқ деген справка алу керек болады. Ол үшін негов бұрысына келіп, бәрі бір жерде екен, алып, бірден документтерін бәрін, құжаттарын, жұмыстарын бітіріп кетуге болады. Өте тиімді, қуанышты мұны ашылғанына. Сондай-ақ мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға қажетті жағдай жасалған. Кіреберісте шақыру батырмасы бар, пандус орнатылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.
Енді Талдықорған, Текелі және Қапшығай қаласында жер телімдерін таңдау әрі рәсімдеу толық электронды форматқа көшіріледі. Бұл дегеніміз енді тұрғындар бұрынғыдай бірнеше мекеменің табалдырған тоздырмай. Бар жұмысын электронды карта арқылы рәсімдейді. Яғни үш қала тұрғындары электронды қолтаңбамен жер телімін алуға, нысаналы мақсатын өзгертуге және тағы да басқа мемлекеттік қызметті алуға өтініш береді. Бұл тұрғыда азамат құжаттарын алып, уәкілетті органдармен барып келісуге қажеті жоқ. Бәрі электронды форматта, электронды қолтаңбамен қаралады. Осы арқылы мемлекеттік қызметтің сапасы жақсарады дейді облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы. Өйткені әр уәкілетті орган заңмен белгіленген тәртіпте қарап, уақытылы орындайды. Жалпы жер қатынастары саласын цифрландыру электронды үкімет кешенді бағдарламасының бір бөлігі. Яғни жер телімі мен техникалық шарттарды беру қызметтерін автоматтандыру арқылы сыбайлас жемқорлықтың жолы кесіліп, қызмет көрсету уақытын қысқартуға мүмкіндік туады. Жер қатынастары саласында 10 мемлекеттік қызмет, сәулет және қала құрылысы саласында 6 мемлекеттік қызмет электрондық форматта көрсетіледі. Бұл программамыз ағымдағы жылдың 20 ноябрьде іске қосылады. Сонымен қатар келесі жылға біз жоспарлап отырмыз Алматы қаласы маңындағы 5 аудан орталықтарында: Ұзынағаш, Қаскелең, Өтеген Батыр, Талғар және Исі қалалар. Осы жұмыстар аяқталуына қарай біз ары қарай осы 5 ауданның елді мекендеріндегі мемлекеттік қызметті электрондық форматқа ауыстыруға жоспарлап отырмыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменті бірлесе жұмысқа кірісті. Олар арнайы мониторингтік топ құрып, бір ай көлемінде сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін болдырмау мен анықтау бойынша қызмет етпек. Мониторингтік топ қызметі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, заңнамалық және ұйымдастырушылық сипаттағы олқылықтарында толықтай жоюға бағытталған. Агенттік қызметкерлері қорғаныс істері жөніндегі департаментінің қолдауымен әскери комиссариаттар жұмысының ішкі жұмысымен танысты. Болашақ әскерге шақырылушылар арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы жасырын сауалнама жүргізді. 2 қарашадан бастап Алматы облысының қорғаныс істері жөніндегі департаменті сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен бірлесіп, сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізіп келеді. Біз жұмыс үшін толығымен ашықпыз. Себебі сыбайлас жемқорлық сияқты жаман проблеманы жоюға міндеттіміз. Агенттікпен бірлесе атқарған жұмыстардан тәжірибе жинаймыз. Кейін осы бағытта жұмыс істеу үшін бұл үлкен септігін тигізеді. Агенттік пен қорғаныс істері жөніндегі департамент бір ай бойы жемқорлыққа қарсы жұмыстарын қауырт жүргізбек. Бұл өз кезегінде саладағы бармақ басты көз қыстылықтың алдын алуға септігін тигізбек. Қазіргі таңда агенттік пара алған үшін емес, керісінше пара алғанға дейінгі алдын алу шараларына көп көңіл бөлініп жатыр. Жақында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев пен қорғаныс министрі арасында қызметке сыртқы талдау жүргізу бойынша бірлескен бұйрыққа қол қойылды. Енді әскери органдарға талдау жұмыстары жиі жүргізіліп тұрады. Сала мамандарынан құрылған мониторингтік топ жыл басынан 136 сыбайлас жемқорлық тәуекелін анықтаған. Әскери орган қызметіне талдау жасау осымен 11-ші рет ұйымдастырылып отыр. Мамандардың айтуынша, мұндай шаралар әр саланың заңнамалық және ұйымдастырушылық базасын жақсартуға бағытталған. Рахат Рахымжанов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы. Облыста ЕГОВ жаршысы жобасы қорытындыланды. Шарада халықтың цифрлық сауаттылығын арттырып, тұрғындарға электронды үкімет порталын насихаттап жүрген үздік еріктілер марапатталды. Облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті мен жастар саясаты басқармасы тарапынан жүзеге асқан жоба республика бойынша алғаш Алматы облысында жүзеге асқан. Жалпы атаулы жоба аясында республикада 9 айда мемлекеттік қызметтің 87% электронды түрде көрсетіліпті. Яғни 470 ерікті 2000-ға жуық түсіндіру шарасын өткізген. 80 мың үлестірмелі қағаз парақшасын таратқан. Мұндағы мақсат электронды үкімет порталын мобильдік қосымшалар арқылы мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алу. Жетісу азаматтарын цифрландық сауаттылығын дағдыларын қалыптастыру дейді басқарма өкілдері.
Осы жобаның басталмас бұрын еріктілерді қалыптастырдық. Одан кейін еріктілерді халыққа қызмет көрсету орталықтарында оқытудан өткіздік. Арнайы дайындалған мамандар осы еріктілеріміздің өздерін оқытты. Бүгінгі күнде 9 айдың қорытындысы бойынша облысымызда жалпы көрсетілген қызметтердің 83% электронды түрде көрсетілді. Бұлған еріктілердің қосқан үлесі зор. Өйткені осы еріктілер жүргізген жұмыстың арқасында біздің халқымыз осы қызметтерді электронды түрде алу дағдысын қалыптастырды. Елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықса, Қазақстанда бір тәулікте COVID-19 белгілері бар пневмонияның 179 жағдайы тіркелген. Үш адам көз жұмды. Ал індетті жұқтырғандар күрт көбейе бастады. Мәселен, өткен тәулікте республикада 638 адамнан коронавирус анықталды. Оның 261-і Шығыс Қазақстан облысында тіркеліп отыр. Жалпы республика бойынша бұл аймақта жұқтыру көрсеткіші жоғары. Күніне 200-ден аса жағдай тіркелуде. Облыстағы эпидахуал тұрақты. Соңғы тәулікте COVID-19-ды 16 адам жұқтырған, 8-і Талдықорғанда тіркеліп отыр. Қалған науқас Талғар, Еңбекшазақ, Жамбыл және Көксу ауданының тұрғындары. Оның 9-ы симптомды, 7-і симптомсыз. Жалпы апталық өсім 0.3% дейді облыстың бас дәрігері. Өмірзақ Ниязбеков баспасөз жиынында Алматы облысында тағы 3 жаңа ПТР зертхана қосылатынын жеткізді. Айтуынша, бүгінде өңірімізде жұқпалы індет белгісін анықтайтын 8 орталық жұмыс істейді. Қуаттылығы тәулігіне 4700-ге дейін. Егер жаңа 3 лаборатория орталығы іске қосылса, зерттеу саны 5500-ға дейін көбеймек. Жалпы денсаулық сақтау басқармасының басшысы бақ өкілдерімен өткен жиында коронавирустың екінші толқынына дайындығын айтты. Аурудың алдын алу үшін аймақта қандай шаралар атқарылып жатқандығын, облыстық ауруханаларда қанша төсек орнын әзірленгенін баяндады. Екінші толқынға 5280 төсек орны дайын тұр. Оның ішінде 534 оттегі ИВЛ аппараттарымыз бар. 13 оттегі станциямыз дайын, іске қосылды. Осы таңда кислородный точка дейміз ғой, оттегі точкалардың өздері 45%-дан астам қазір бізде құрады дайындығы. Және өзімізде стабилизационный фондымыз бар. Тұрақты фонд ол 1 миллиард 300 миллион теңге құрайды. Оның ішінде 800 миллионға астам дәрі-дәрмектер сатылып алынып қоймаларда тұр. Биыл белгілі қаламгер Ануар Әлімжановқа 90 жыл. Осыған орай Талдықорғанда ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Аясында Ануар 90 кітабының тұсауы кесілді. Облыстық мәдениет басқармасы мұрындық болған жиынға елге танымал азаматтар мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Бұл Әнуар Әлімжановтың 90 жылдық мерейтойына орай шығарылған туынды. Құрастырушысы белгілі жазушы Ғаббас Қабышұлы. Екі тілде жазылған, үш бөлімнен тұрады. Алғашқы бөлім жазушы жайлы естеліктерден, екіншісі қаламгердің өмірі мен шығармашылығына бағытталған. Кітаптың соңғы бөлімі оның қызметтестері мен шетелдік ғалым зерттеушілердің жазушыға жазған хаттарымен толығады. Жазушы Әнуар Әлімжановтың есімі тарих беттерінде орасан зор еңбегімен, көркем дүниелермен қалары сөзсіз. Жетісудың әдебиеті айдынынан жазушы мұрасынан жалғастыра талантты жастардың жоғары көбейе берсін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман, қуанышты күндеріміз көп болсын. Әнуар Тұрлыбекұлы 1930 жылы Алакөл ауданы Қарлығаш ауылында туған. 1954 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірген. Шығармаларын орыс тілінде жазды. Алғашқы әңгімелері, очерктері, публистикалық мақалалары 1952 жылы жарияланған. Жазушы артында ұстаздың оралуы, отырардың күйреуі, Махамбеттің жебесі сынды тағы да басқа 10-нан астам туынды қалдырған. Әл-Фарабидің қайтып оралуына еңбек сіңірген екі қазақ болатын болса, біреуі Машанов, Ақжан Ақсақалдың, екіншісі біздің Әнуар Әлімжанов. Бұл әлем әдебиет қауымының көзін Қазақстанға бұрып берген адам алдым деп, сол Әнуар Әлімжанов деп айтар едік. Сондықтан ол кісінің бүкіл еңбектері ұрпақтарының жадында болу керек, ұрпақтар ол кісінің еңбегін білу керек, және шығармаларын оқып өсу керек деп айтар едім.
Жиында қоғам қайраткерінің 90 жылдық мерейтойы қарсаңында атқарылар жұмыс жоспарлары талқыланды. Қазақстан жазушылар одағының төрағасы облыс орталығынан Әнуар Әлімжановқа арнап еңселі ескерткіш бой көтерсе деген ұсыныс жасады. Шара аясында Әнуар Әлімжановтың өмір жолынан сыр шертілді. Сондай-ақ қаламгердің саяси қайраткерлігі тұрғысында әңгімелер айтылды. Мен Алматы облысының әкімдігіне және Алакөл ауданының әкімдігіне үлкен алғыс айтам. Конференцияны өте жоғары деңгейде ұйымдастырғандары үшін. Барлық қатысушы жазушы мұрасы туралы қызықты деректерін ортаға салды. Оқыған баяндамалары да, жасаған ұсыныстары да орынды деп ойлаймын. Әнуар Әлімжанов Қазақстан Ленин комсомолы және Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының иегері. Оның тарихи романдары мен әңгімелері әлемнің бірнеше тіліне аударылған. Сол үшін халықаралық Джавахарлар Неру атындағы сыйлықтың лауреаты атанған. Жазушы өмірінің соңғы жылдары құрмет белгісі, халықтар достығы ордендерімен марапатталды. Қарымды қаламгер 1993 жылы өмірден озды. Қабырғалы қаламгердің әр туындысы қай кезеңде де оқырман санасында өшпес өміршеңдігімен жасай бермек. Медет Жұмабай, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Ұлы ақынның 175 жылдығына тарту, Текеліде жаңа амфитеатр ашылды. Абай есімі берілді. Ашық аспан астындағы мәдени нысан орталық саябақта тұрғызылған. 228 орындық. Жергілікті бюджеттен 154 миллион теңге бөлініп, құрылысы тамызда басталыпты. Аз уақытта сапалы салынып, тұрғындар игілігіне берілді. Ашылуына орай салтанатты шара өтіп, концерт қойылды. Жарқ-жұрқ еткен заманауи кең сахналы театрда енді жазғы іс-шаралар өткізіледі. Бұл нысан текелілік тұрғындар үшін тағы бір көрікті орын болмақ. Келешекте саябақ аумағында спорттық сауықтыру кешені салынып, амфитеатр аумағы абаттандырылады. Өте қуаныштымыз, өз текелі көрікті қаламыз. Оған көп дегенде осылай театрлар ашылып атыр, тап демалыс орындары Текеліде, көк төбе сияқты көп деген орындар ашылып отыр. Үстіне ол бір жағынан бізге жақсы, халыққа бүгін өз куә болып отыр халық. Өзімізде де орталық саябақ болған, енді осыған тағы бір саябақ қосылып отыр. Ол өте шыны керек халық тұрғындарына жақсы болды деп ойлаймын. Талдықорғанда волейболдан ұлттық лигадағы елдер командалар арасында ел біріншілігінің бірінші туры өтіп жатыр. Жарыстың екінші күні жергілікті Жетісу командасы Өскеменнің Алтайымен кездесті. Қос ұжым бір-бірін турнирдегі басты қарсылас санайды. Олардың өзара ойыны үнемі қызықты әрі тартысқа толы өтеді. Бұл жолда солай болды. Жетісу мен Алтай командалары алаңда ширақ қимылдады. Бір-бірінің ойын үлгісін әбден жаттап алған. Бірінші сетте 25 ұпайға дейін үзеңгілесе жетті. Тек шешуші сәтте шығыс қазақстандық қыздар 2-1 сәтті шабуыл жасап, жеңісті ойын тойлады. Екінші кезеңде де Алтай клубы белсенділік танытты. Қонақтардың соққан добына алаң иелері тосқауыл қойып үлгермеді. Доп қабылдауда қателіктерге бой алдырды. Алтай командасы жылдан бірінші деммен шабуылдадық, оған біз дайын болмадық, көп қателіктер жібердік, болашақта оны жоюға тырысамыз. Үшінші кезеңде жерлестеріміз намысқа тырысты. Бас жаттықтырушы Бурхан Жанболатта ойын жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізді. Шаршап қалған волейболшыларды жастармен алмастырды. Үнемі қыздарды жігерлендіріп отырды. Ол өзінің оң нәтижесін беріп, бұл партия жетісулықтардың пайдасына шешілді. Алайда көрермендердің қуанышы ұзаққа созылған жоқ. Өйткені төртінші сетте шығыс қазақстандық ұжымды тоқтату мүмкін болмады. Қорытынды есеп 3-1. Жеңіс Алтайдың пайдасында. Если честно, нам немножко не хватило, конечно, времени для подготовки. Бұл ойындағы біздің басты сәтсіздігіміз оқу-жаттығу жиындарының аз болуы. Өйткені корона індеттің салдарынан біз чемпионатқа кеш дайындалдық. Дегенмен жарыс енді басталды. Алдағы кезеңдерде біз толық спорттық бабымызға келеміз. Сол уақытта кеткен есені қайтаратын боламыз. Жетісу командасы Талдықорғандағы бірінші турда әлі 5 кездесу өткізеді. Жерлестеріміз енді ұпайдан шашу шығармай, қарсыластарының барлығын жеңуді көздеп отыр. Рахат Рахымжанов, Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Келер күні амандықта ұшайық.